Сәлем, достар, біз бүгін бақажаннан икра жасайтын боламыз. Ол үшін қызып тұрған майымызға пиязымызды салып қуырып алатын боламыз. Кейіннен помидор саламыз. Артымыздан осылай чоркадан өткізілген сәбізімізді салатын боламыз. Негізі салом қағып немесе майда төрт бұрышты қағып турасаңыздар да болады қалаларыңыз бойынша. Кейіннен әр қайсысын 4-5 минуттан араластырып аламыз. Сәбізін артынан чеснок салатын боламыз. Мен көлемдерін видеоның астына жазып кететін боламын. Кейіннен осылай бұрыш салатын боламыз. Артынан баклажанымызды салып, әбден қуырып аламыз. Кейіннен осылайынан қалаларыңыз бойынша селдерей, тұз, бұрыш, паприка және де базилик себетін боласыздар. Артынан кабачок салып, тағы да 5-6 минут қуырасыздар. Кейін қақпағын жауып, 30 минутқа өзінің суына бұқтыратын боласыздар.